Армысыздар, ардақтаған эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қаламыздағы күнге ықшам ауданының тұрғындары әкімдіктен өздері төсеген тас жолды талап етуде. Қаламыздың ең маңызды 4 учаскесінде жылу желілерін толықтай ауыстыру, қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды. Отандық тауар өндірушілер мен кәсіпкерлер ашық алаңда бас қосты. Осыған байланысты бүгін кәсіпкерлер палатасы мен облыстық құрылысшылар ассоциациясы арасында өзара қолдау туралы меморандумға қол қойылды. Қаламыздағы күнге ықшам ауданының тұрғындары әкімдіктен өздері төсеген тас жолды талап етеді. Бір айдан бері қалаға жетер жалғыз жол екіге қақ жарылғалы жұртшылық ауқатсыз қалдық дейді. Онсыз да мектеп пен балабақша тіпті дәріханаға жармаған күнгейліктер бұл жолдан қағылсақ жедел жәрдем көлігінде ықшам ауданға шақырта алмаймыз деп отыр. 20 жыл бұрын Қарағанның аумағына енген күнгейде 100 отбасы бар. Әуелі жерді тұрғындарға әкімдік тегін үлестірсе, кейін сатыла бастапты. Балалы шағал ауданда мектеп, балабақша тіпті дүкенде жоқ. Кесірінен 3 шақырым алыстағы қалаға сабылады. Ол аздай халық суды да, жарықты да өз күштерімен кіргізген. Ешқандай көріп тұрсыз ғой, мүмкін қай жерден столб келді ме, ертең ол дұрыс емес дейді. Оны өзіміз жүргіздік столбтардыңыз ба, анау светті бұл жерден салды. Ана жақтың рұқсат бар, ал оны келіп салып берген жоқ. Өздігінен тірлік жасауға әбден машықтанып алған тұрғындар әкімдіктен қайыр көрмеген соң 2 шақырым жерге өз күштерімен асфальт төсепті. Бірақ бір ай бұрын басталған құрылыстың кесірінен бар қаржылары желге ұшқан. Қалаға жетер жалғыз жол екке қақ жарылып, жұртшылық жазық далада жалғыз қалдық деп қапалы. Бір жол бар еді, оның өзін алып қойды. Вообще не автобус жоқ, не свет жер берді, не свет берген жоқ, не су берген жоқ, не автобус беріп жатқан жоқ. Вообще ешқандай үкіметтің ештеңе беріп жатқан жоқ. Ал шенділер халықтың 16 жыл бұрын төсеген тас жолынан тіпті бейхабар. Тілшілердің ести сала тексеріп, тұрғындардың өздерін кінәлай бастады. Осында тұратын адамдар күнгейде өздері осы айтқанда самовольно салған. Қазір оларға бізге ешқандай претензиясы жоқ. Шенділер картада көрсетілген жол бүгін ертең төселмейді деп бас айтты. Ал 20 жылда елеусіз қалған күнгейліктер сот көмегіне жүгінуден басқаға шарасызбыз дейді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың ең маңызды 4 учаскесінде жылу желілерін толықтай ауыстыру, қалпына келтіру жұмыстары басталды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жұмыс сапары барысында аталмыш нысандарда болып жөндеу жұмыстарымен танысты. Әкімнің орынбасары одан бөлек қаламыздағы 15-ші магистраль аумағындағы жол жөндеу жұмыстары мен құрылыс жүріп жатқан алаңдарды да назардан тыс қалдырмады. Бұл учаскедегі жылу жүйесі 1973 жылы салынған, бірақ содан бері еш ауыстырылмаған. Бүгінде жылу желісі құбырларын жөндеу жұмысы кең ауқымда алып отыр. Күрделі жөндеу Ленин көшесінен басталып, Гастелло көшесіне дейін жалғаспақ. Нұрлы жол бағдарламасы аясында бөлінген қаржы 370 миллион 495 мың теңгені құрап отыр. Жөндеу жұмыстарынан кейін қысты күндері жылудың төмендеуі 40%-ға дейін азаяды деп күтілуде. Жүргізілген жұмыс сапасына байланысты ескертулер де айтылды. Если там у вас еще рванет, то это не обижается. Сонымен қатар бағдарлама бойынша 3 учаскедегі жылу құбырлары толықтай жөндеуден өтеді. Аймақ басшысының бірінші орынбасарының келесі сапары орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатқан 15-ші магистраль болды. Қазір бұл аумақта асфальттағы жол ақаулары жөнделуде. Знаете, многие водители жалуются на большие провалы. Өздеріңізде білесіздер, қазіргі таңда көптеген жүргізушілердің жол сапасына көңілдері толмайды. Бізге берілген бірінші тапсырма бұл ақауларды жою. Содан кейін жаңа технологияға сәйкес біз жолдың жабынды қабатын ғана емес, оның барлық конструкциясын ескере отырып жаңадан саламыз. Жол қозғалысының ең көп бөлігі осы аймақта байқалады. Қала сыртындағы көлік жолының жөндеу жұмыстары кезінде қауіпсіздік ережесі де сақталу керек дейді Асылбек Дүйсебаев. Мердігер компанияның өкілі жеткілікті түрде конустар мен жол бойында белгілер орнатуға уәде берді. Оның үстіне жасалған келісім шартқа сәйкес жолдың жаңадан жөнделген аймағына 2 жылға кепілдік беріп отыр. Облыс басшылығы өкілдерінің ресми сапары бұдан әрі қарай Октябрь ауданында жалғасты. Белинский көшесінде жаңадан бой көтерген дене жинықтыру және сауықтыру кешені хаузының құрылысы биыл аяқталады деп күтілуде. Бас мердігер компания Завод строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Вот.
Октябрь ауданына қарасты Восток 1 Ақшам ауданында бірнеше үйлердің ауласы кешендік модернизациялау бойынша қолға алынған. Бұл жерлерде түрлі ойын алаңдары, спорт қалашығы, тренажерлар салынбақ. Аула асфальттанып, көлік тұрағы, жаяу жүргіншілер жолы кеңейіп, ағаштар отырғызылмақ. Ал тұрғындардың түсінбеушілігін тудырған сауалдарға әкім өзі жауап берді. Здесь, в этой программе, 50% будут недовольны, 50% будут довольны. Всегда. Хоть что делай. Футбольное поле. Половина, у кого дети есть, они довольны. У кого подростковый возраст, кто школьники, они играют в футбол. А у кого нет детей, у кого нет внуков, они недовольны. Потому что дети кричат, бегают, орут до утра там в футбол и мешают людям спать. 50 на 50. И любое, вот здесь вот, любой элемент, который здесь находится, он вызывает 50% довольствия, 50% недовольствия. Қаламыздың оңтүстік шығысында жаңадан салынып жатқан Достық үйінің құрылысы жұмысы қызу қарқынмен жүріп жатыр. Дәл осы ғимаратта бірінші рет жиналыс өткізіп, Бөкетов көшесі мен Кеншілер даңғылының бойындағы орташа жөндеу жұмыстарының жоспарлары ұсынылды. Айта кетер бір жайт, ғимарат жанында 1200 оқушыға арналған жаңа мектеп құрылысы да бой көтеруде. Ал Достық үйінің өзі апта сайын жаңа орталық дирекциясы бас қосатын жұмыс штабы болмақ. Ең жоғарғы қабаттан жаңа құрылыс алаңдары анық көрінеді. Болашақта бұл жерлерде әкімшілік ғимараттар, көп қабатты үйлер, сауда және ойын-сауық кешендері, балалар сарайы мен мультимедиалық кітапхана болмақ. Облыс әкімінің бірінші орынбасары ресми жұмыс сапарын қорытындылай келе, жүргізіліп жатқан жұмыстардың сапасы мен жылдамдығына байланысты бірқатар тапсырмалар берді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Отандық тауар өндірушілер мен кәсіпкерлер ашық алаңда бас қосты. Осыған байланысты бүгін кәсіпкерлер палатасы мен облыстық құрылысшылар ассоциациясы арасында өзара қолдау туралы меморандумға қол қойылды. Енді өнім шығарушылар өздерінің тауарларын зауыттан шығарған соң тапсырыс берушіге жібере алады. Бұл туралы бүгін мердігер ұйымдар мен құрылыс индустриясы бизнесмендерінің кездесуінде белгілі болды. По реализации цементной продукции застройщикам по цене 14040 тенге в общем объеме 18. Бүгін жастар сарайында қаламыздағы бизнестің тізгінін ұстаған кәсіпкерлер, билік өкілдері және ірі компания мамандары арасында таныстырылым жүргізілді. Облыста құрылыс материалдарын шығаратын түрлі компаниялар мен фирмалар өз өнімдерін жалпы көлемде сатып алатын тұтынушылардың бола бермейтінін жасырмайды. Әсіресе бұл мәселе құрылыс тоқтап тұратын қыс айларында қатты білінеді екен. Облыс әкімінің орынбасары Әнуар Ахметжанов дәл осы ашық диалог алаңы осы мәселенің алдын алуда тұтынушылар мен өндірушілер үшін үлкен мүмкіндік дейді. Облысымыздың патриоты ретінде, республикамыздың патриоты ретінде біз отандық өнімді тұтынуды шектік деңгейге дейін көтеруіміз керек. Бұл бірінші кезекте жаңа жұмыс орындары мен салықтар әрі өндірушілерімізді қолдау болып табылады. Кездесуде екі меморандум мен бір келісімге қол қойылды. Құрылысшылар ассоциациясы цемент және басқа да құрылыс материалдарын сатып алуды жүзеге асырады. Ассоциация бизнес және билік өкілдерімен бірлесе отырып, құрылыс индустриясының орталық кластерлік дамуын құрмақ. Болашақта олар өздерін толғантқан мәселелерді сол орталықта талқыламақ. Жергілікті әкімдіктің қолдауымен біз бұл кластерді құра отырып, сырт елдердегі әріптестермен ортаға ашық алаң құра аламыз. Біз өз күшімізбен бәсекеге қабілеттілігімізді де көрсетуіміз керек. Жиын барысында отандық тауарды қолдауды іске асырудағы бірқатар жолдар қарастырылды. Экономиканы өркендету үшін әуелі отандық тауар өндірушілерді қолдауымыз керек, деді Әнуар Ахметжан. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Кіші және орта бизнесті заңсыз тексерудің алдын алу мақсатында штаб мүшелерінің кезекті отырысы болып өтті. Аталмыш шараға облыстық комитет басқармасы және Нұр Отан облыстық филиалының басшылары қатысты. Күн тәртібіне бақылау және қадағалау органдары кіші және орта бизнестерді заңсыз тексеруден сақтау мәселесі енгізілді. Аталмыш отырыста штаб мүшелерімен бірге мемлекеттік органдардың басшылары мен кәсіпкерлер қатысты. Қатысушылардың назарына кәсіпкерлердің құқығын қорғауға бағытталған мемлекет тарапынан жасалып жатқан шаралар жеткізілді. Сондай-ақ қатысушылардың назарына субъективті және объективті тексерістің бірыңғай реестрі ұсынылды. Өз баяндамасымен Қарағанды облысы бойынша Қазақстан Республикасының генералды прокуратурасының құқықтық статистика және
арнайы есеп қаулы комитет басқармасының бөлім басшысы Ерлан Қалмағанбетов сөз сөйледі. Бұл жүйенің маңызы мен рөлі аталып көрсетілді. Кәсіпкерлер арасында осындай түсіндіру жұмыстары әлі де жалғасын табады, дейді шара ұйымдастырушылары. Основная цель закона – это создание благоприятных условий развития предпринимателей в Республике Казахстан, выстраивание партнерских взаимоотношений между государственным бизнесом, переход от политики выявления наказаний к политике предупреждения и поощрения добросовестного предпринимательства. Көрермендерге жол тартқан «Рекетир» екі фильмінің шығармашылығы жұмы кеншілер жеріне аяқ басты. Криминалды драманың режиссері Ақан Сатаевпен бірге басты рөлдерді орындаушы актерлар Қарағанды жұртшылығымен кездесті. 2007 жылы жарыққа шыққан «Рекетирдің» жалғасын көпшілік 8 жыл күткен болатын. Осы уақыт аралығында аталмыш туындының біршама жанкүйерлері қалыптасты. Сағына күткен қаһармандарын қарағандылықтар үлкен қошеметпен қарсы алды. Фильмнің қоюшы режиссері жерлесіміз Ақан Сатаев отандық нарықта кино түсіріп қарызға батпай, керісінше пайда табуға болатындығын дәлелдеген коммерциялық кино шебері. Сонымен бірге «Жаужүрек мұңбаласында» тарихи туындыларымен де көпшіліктің аузында жүрген өнер қайраткері. Фильмнің тұсаукесеріне арналған баспасөз отырысында Ақан Сатаев өзінің туған қаласында кино түсіруді көптен бері ойлағандығын жеткізді. «Рекетир» фильмінің бір бөлігі Қарағандыда, ал қалған эпизодтары Алматы, Астана, Шымкент қалаларында түсірілген болатын. Мен үнемі өзімнің туу өскен қалам Қарағандыда кино түсіруді армандайтынмын. «Рекетир» екі фильмінде біраз эпизодтар осы қалада түсірілді. Түсірілім жұмыстарына менің достарым, таныстарым мен қала әкімшілігі үлкен көмек көрсетті. Фильмнің басты кейіпкері Булай есімді Майқұдықтың жігіті. Оны экранда Дәстен Шәкіров сомдайды. Актер елімізге бұзықтарымен қатар батыр ұлдарын сыйлаған Майқұдық елді мекенінің тумасын ойнау мақтаныш екендігін жеткізді. Қарағанды қаласынан Майқұдықтан шыққан көптеген чемпиондарымыз бар. Геннадий Головкин дегендей, Серік Сәпиев дегендей. Енді мен үшін осы Қарағандының жігітін ойнаған үлкен мәртебе болды. Жалпы Майқұдық туралы көп естідік. Шығармашылық ұжыммен кездесуге келген Қарағанды жұртшылығының қарасы қалың болды. Саржайлау кинотеатрына жиналған халық отырып та, тұрып та, бір орынға бірнеше адам сыйысса да сүйікті кейіпкерлермен кездесудің мүмкіндігін жібермеді. Сахна төріне шыққан қонақтарды облыстық мәслихаттың хатшысы Нұрлан Дулатбеков құттықтап, қарағандылық режиссердің әрбір еңбегі мен жетістігі біз үшін зор мақтаныш екендігін жеткізді. Біз үшін үлкен бір қуанышты күн, өйткені тағы да біздің Қарағандыға өзінің өнерін, өзінің үлкен туындысын алып, біздің жерлесіміз Ақан Сатаев келіп отыр. Сондықтан сіздердің үлкен фильмдеріңіз үлкен жақсы жол болсын, көрермен қауымға үлкен бір жақсы ләззат әкелсін дегім келеді. Фильмде қаламыздың бірқатар аудандары мен орталық көшелері көрсетіледі. Басты қаһармандарда қарағандылық жігіттер болғандықтан, олардың тағдырына алаңдаған көрермендер экрандағы тартыстан көз тартпағаны анық. Аталмыш туындының көрсетілімі елімізбен қатар Қырғызстан, Ресей кинотеатрларында да жүріп жатыр. Ол жақта да драма үлкен қызығушылық тудырып, көрермендердің үлкен бағасын алып үлгеріпті. Ақан Сатаев «Рекетирдің» үшінші бөлімі болатындығын айтты. Дегенмен фильмнің жалғасы қашан жарыққа шығатындығы әзірге белгісіз. Алмас Мұзабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев Ақтоғай ауданына сапармен барды. Онда су астында қалған үйлерге жүргізілетін құрылыс жұмыстарын қадағалап, алтын алмас компаниясында болды. Шара барысында әкім орынбасары тұрғындармен пікір алмасып, компанияның болашақ жоспарымен танысты. Асылбек Дүйсебаев алтын өндіруші компания алтын алмас карьерінде болып, өндірістің жұмыс істеу барысын аралап көрді. Компанияда қызу жұмыстың көпшілігі автоматты түрде атқарылады. Мұнда 220-дай адам жұмыс істесе, мердігерлікпен 600-ден астам адам еңбек етеді. Олар геолог, барлаушылар, дәрігерлер, күзетшілер, басқа да сала мамандары. Мен бұл жерде былтырдан бері жұмыс істеймін. Құрылыс жүріп жатқан кезде келгенмін. Ол кезде бос дала болатын. 90-дан бастап жұмысты бастап кеттік. Келесі сапарында Дүйсебаев жылыжайға барды. Онда бірнеше көкөніс өнімдері өсіріледі. Атап айтқанда қиярдың, кураж, дерби сияқты түрлері бірден сауда орындарына жіберіледі. Көкөніс өсіруші кәсіпкер алдағы уақытта жерасты жылыжайын салуды жоспарлауда. Мұнда 10 сотық жер бар. Қыста 2 жылыту қазандығы жұмыс істейді. Жергілікті суды пайдаланамыз. Қызанақтың екі түрі бар.
Облыс басшылары іссапар барысында көктемдегі баспанасын су алған тұрғындармен де тілдесті. Онда үйлерін қайта жөндетуге және басқа да көмек сұраған халықтың арыз шағымдарының бәрін болашақта ескерілетінде аймақ басшылары мәліметті. Шенеуніктердің айтуынша әлеуметтік нысандар мен мектепке де көмек беріледі. Су тасқыны салдарынан биылғы жылы тағы қосымша ауылдың басына беріп отырған үйлермен жыл қорытындысымен бұл мәселеде толығымен ашығымен орындалады деп отырмыз. Облыс әкімінің орынбасары аудан әкімінің есебін тыңдап, әлі де болса жәрдем қажет тұрғындарға көмек беруді арттыруды тапсырды. Жаңабек Наров, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық әуе кемесі Қарағандыға келіп қонды. Қарағандылықтар аймағымызға қонған ғарышкерлерді құрметпен қарсы алды. Қала әкімшілігі сағындырмай келіп тұратын шетелдік қонақтарға қазақы дәстүрмен сыйлықтар тапсырды. Кеншілер қаласы халқының ғарышкерлермен кездесуі бірінші рет емес. Бұл жолы шаһарға жақын жерге қонған астронавтарды әуежайдан қала әкімшілігі күтіп алды. Ғарышкерлер ресейлік Антон Шкаплеров, итальяндық Саманта Кристоферетти және американдық Терри Феррис сияқты түрлі ұлт өкілдерінен құралған. Олар кеңістікте 6 айдан астам болды. Мы продолжаем программу, которая ведется на МКС. Біз аспанға халықаралық ғарыш агенттігінің бағдарламасымен ұшамыз. Әрине, ондай көпті текке аралап келмейміз. Қажетті нысандарды фотоға түсіреміз. Арамызда ең көп жұмыс істеген Терри түнде де тыным алмай еңбек етті. Адамзаттың ғылым білімін кеңейтуге, әлемге пайдалы іс жасауға тырысамыз. И разрешите мне еще раз. Мен барлық Қарағанды халқының атынан сіздерге жерге аман есен қонып сапарларыңыздың сәтті болғанын құттықтаймын және үлкен жетістіктер тілеймін. Кездесу барысында барлық астронавтарға игі дәстүрмен иықтарына шапан жауып, Қарағанды қаласының рәмізі кестеленген және астронавтардың өздерінің суреттері салынған кедесилар мен Байқоңыр қаласының 60 жылдық мерейтойына арналған жинақ тапсырылды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақлубек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар легін одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда діни экстремизмге қарсы курс өтті. Ұйымдастырылған шараға тарих, саясаттану мұғалімдері мен психолог мамандар келіп қатысты. Толығырақ тілші баяндайды. Төрт күнге созылған бүгінгі шараны облыстық білім басқармасы мен білімді дамыту орталығы ұйымдастырып отыр. Кездесуде бейбітшілік пен тұрақтылыққа төнген қауіптің алдын алу мәселесі айтылды. Қарағанды мемлекеттік университетін философия және психология факультетін оқытушылары бірігіп, облыс бойынша дінтану пәнінен беретін мұғалімдердің біліктілігін арттыру мақсатында жазғы мектеп курсын ашты. Облыстық басшылардың тапсырмасы бойынша бүгінгі күні облыстық білім басқармасы жазғы мектептерді өткізіп жатыр. Біздің осы жазғы мектептерде белгі жылы психологтарды қазіргі уақыт өткізіліп жатыр. Психологтар үшін және де дінтану пәнінің мұғалімдері үшін. Сіздер білесіздер, біздің қазір жалпы республикамызда, жалпы басқа да елдерде осы діни экстремизм деген қауіп өте үлкен. Сондықтан да біздің ойымызша, біз бүгін осы дінтану негіздерін өткізетін мұғалімдердің бүгін біліктілігін арттыруымыз керек. Сол үшін осындай іс-шараны біз өткізіп отырмыз. Сонымен қатар білім басқармасының басшылары сыныптарды аралап, түйсікте жүрген сұрақтарға тұшымды жауап беріп, түсіндіріп қайтты. Бұл бүгінгі таңда тұрған өте өзекті мәселелердің бірі, себебі дін мәселесі бүгінгі таңда осы өркениетпен байланысты дүниенің бәрі 21-ші ғасырда алдыңғы қатарға шыққан мәселелердің бірі. Сол себепті жастайынан дұрыс тәлім тәрбие алып, өзіміздің қазақи табиғатта, қазақи құндылықтармен нәрлену үшін осы жазғы мектеп жұмысын жасап отыр. Бұл жаңағы көптеген облысымыздың көптеген түп-түбінен келіп отырған мұғалімдерден байқайтындығымыз өте қажеттілігі, себебі олардан да көптеген сұрақтар туындауда, өздерінің жаңағындай пәнін беру барысында қандай мәселелерге акцент жасау керек екенін немесе бір бүгінгі осы өзгеріп жатқан жаһандану барысында өзгеріп жатқан саяси аспектілерді нені қарастыру керек екенін мәселелер бойынша туындап отқан сұрақтарға біз өзіміздің тарапымыздан жауаптарымызды беріп жатырмыз. Мамандар Қазақстандағы стандарттар оқу жоспары бойынша оқушылар барлық дінді танып оқулары тиіс дейді. Сондықтан мұндай шаралар әлі де жалғасын таппақ. Айжарқын Сисен, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында балабақшалар мен шағын орталықтағы балалар арасында дәстүрлі қазақшан қалай балақай байқауы өтті. Шараның мақсаты мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту және өзге ұлт бүлдіршіндерінің мемлекеттік тілді меңгеруге деген ықыласы мен қызығушылығын арттыру болып табылады.
арнайы ұйымдастырылған мерекелік шараға іріктеуден өткен 10 бала бақшанын тәрбиеленушілері қатысты. Олар ұлттық дәстүрлерден көріністер қойып, ән мен биді нақышына келтіре орындады. Көрермендер де сайыскерлердің шеберлігіне ризашылық танытты. 6 жастағы Арсенийдің ұлты кәріс. Тәрбиеленушілердің айтуынша жарысқа қатысуға өзі ниет білдірген. Бал тілді білдіршінің қазақ тілін үйренсем деген арманы бар екен. Мені матым Арсений ұлтын кәріс, мен де Қазақстанда тұрамын, күніне рабун, анын қасы. Барша қалық жыныс көнін тойлайды, жасы білер думандатып ойнайды, ардагерлер көздеріне жас алып, ұрпақтардың амандығын ойлайды. Осымен 8-ші рет өткізіліп жатқан сайысқа балабақшаның сайып қырандары үлкен дайындықпен келген. Басты мақсат – басқа ұлт өкілдерінің қазақ тіліне, елге, үлкенге деген құрметтерін арттыру. Олардың ата-аналарының мемлекеттік тілді оқып үйренуге деген қызығушылықтарын қолдау дейді ұйымдастырушылар. Өзге ұлт өкілдерінің балалары арасында қазақ тілін дәріптеу, насихаттау, біздің ұлттық салт-дәстүрлерімізді жаңағы насихаттау, тарихымызға көз жүгіртіп жаңағы өзіміздің осы биылғы ассамблеяның 20 жылдығы аясында өткізіп жатқан осы ұлы жеңістің 70 жылдығы, конституцияның 20 жылдығы, қазақ хандығының 150 жылдығына қатысты осы жаңағы тақырыптарды қамтып отырмыз. Қазылар алқасы бүлдіршіндердің сөз қолданысына, сахнада өзін-өзі ұстау мәнеріне, тіл тазалығына ерекше көңіл аударды. Бас жүлде Алтын Сақа балабақшасының еншісіне бұйырса, жүлделі бірінші орынды Қуаныш, екінші орынды Балауса мен Айналайын, ал үшінші орынды Еркетай, Арман, Алтын Бесік балабақшалары иеленді. Барлық сайыскер топтарға естелік сыйлықтар мен алғыс хаттар табыс етіліп, номинациялар бойынша марапатталды. Мервет Балкеева, Айжашқын Сейсен, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына тоқтала кетейік, Қасым Кубогы ақынның өзі туған Қарқаралы топырағына оралды. 90 минуттық аяқ доп додасында Қарағанды командасы 5-2 есебімен жеңіске жетті. Жалынды көрінісі сіздерге де, біздерге де үлкен өнеге мұнайды. Астана Қарағанды өнерпаздарының арасында үлкен футболдан Қасым Кубогы атты турнир өтті. Спорттық жарыс өнер майталмандарының басын қосу, шығармашылық байланыс орнатып, салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында өткізілді. Үшінші рет өткізіліп отыр Қасым Кубогы, бұдан бұрын былтырғы жылы сәуірдің кезінде өткен болатын. Біріншісі Қарағанды мемлекеттік университетінің Бөкетов атындағы базасында өткізілген алғашқысы. Одан екіншісі Қарағанды Астанада өтті. Енді екі мәрте астаналықтар жеңіске жетті, осы жолы қарағандылықтар кубокты қайтарып алды. Жүлделі орынға белгілі ақындар, айтыскер, әнші сазгерлер, жас режиссерлер, жастар мен халықтың ортасындағы танымал жандар таласты. Оларға қарап, жастардың үлгі алатынына ұйымдастырушылар да нық сенімде. 9 маусым күні қасиетті Қарқаралы жерінде Қасым атамыздың атындағы футболдан кубок ұйымдастырылып өткізілді. Ол ойынның алған әсеріміз өте ерекше. Бұл кубоктың берер өзінің тигізер үлесі мол деп білем. Және де әрине шығармашылық қарым-қатынас бұл жерде өнерпаздар арасындағы достық қарым-қатынасты нығайтуға мол әсерін тигізеді. Ойын барысында қатысушыларды бірнеше номинация бойынша марапаттап, келесі жылы да демеуші ететін азаматтардың бар екенін айтты. Осымен үшінші рет ұйымдастырылған турнирді жыл сайын өткізуді дәстүрге айналдырамыз дейді ұйымдастырушылар. Айдана Дастан, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, қасиетті жұма күніне келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, демалыстарыңыз сәтті өтсін.